Қазір апат аймағындағы қазақстандықтар арнайы бортпен елге жеткізіліп жатыр. Солардың бірімен тілшіміз Шынар Асанқызы тілдесіп қайтқан болатын, бірге көрейік. Түркияның зілзала болған аймақтарында қазақстандықтар елге біртіндеп жеткізіліп жатыр. Бүгін таңертең Астанаға арнайы борт келіп қонды. Онда 42 отандасымыз бен көрші қырғыз елінің 20 шақты азаматы бар. Олардың бәрі қазір қаладағы қонақ үйге орналастырылып, қажетті көмектер көрсетіліп жатыр. Біз бұған дейін олардың біразымен телефон арқылы сөйлестік, бірақ көбісі әлі де қорқыныштарының басылмағанын айтып, бізбен кездесуден бас тартты. Бірақ арасындағы Сабина есімді жерлесіміз бізбен кездесіп сұхбат беру келісті. Сабина, сендердің елге аман есен жеткендеріңе біз шынымен қуаныштымыз. Неше күннен бері мына бауырлас елде болып жатқан алапат апатты естіп біліп отырмыз. Шыны керек, экранның бер жағында отырып қараудың өзі оңай емес, ал сен сол апат болып жатқан аймақтың ортасынан келіп отырсың, бәрін өз көзіңмен көрдің. Соңғы жағдай қалай болып жатыр ол жақта? Иә, әрине мен бұл жағдайдың бәрін өз көзіммен көргеннен маған екі есе қиын болды. Мен Қазақстанға Мирсин қаласынан, Газиантеп қаласынан арқылы келдім. Және де сол Газиантеп қаласы ол осы Турция қаласындағы ең ауқымды және де қатты жер сілкінісі болған қала еді. Жер сілкінісінің кесірінен жолдар екіге айырылып, бізге аэропортқа жету өте қиын болды. Өз көзіммен мәйіттерді алып жатқанын да көрдім, және де кішкентай балаларды құтқарып жатқанын бәрін автобуста отырып терезеден қарап отырған болатынмын. Шыны керек, көзіме де жас алдым. Ұшақты көп күттік, және де келмей қалуы мүмкін бе, осы біз Газиантеп қаласында қайтадан қалып осы жер сілкінісінің куәгері боламыз ба деген қорқынышты үрейлер болған болатын. Сен жаңа айтып отырсың, ол Мерсин қаласынан келдім деп. Дүйсенбі күні, яғни 6 ақпан күні таңғы уақытта сендерде байқадыңдар ма жердің сілкінісін? Біздікі басқа қалалардағыдай үлкен шкалада болған жоқ, бірақ бізде 5-тен 6-ға дейінгі шкалада болды. Бірақ соның өзінде біз өте қатты қорықтық, ол бізге өте қатты сезілді. Қорққанымыздан атып далаға шықтық, одан кейін бізге ақпарат айтты, үйде қалуға болмайды деп, сосын біз өзіміздің керекті құжаттарымызды алып, көрпелерімізді алып, далаға қонған болатынбыз бір күн. Осы апат болардан алдын оқу орнында немесе жатақханада сендерге қандай да бір ескерту айтылған жоқ па, осындай жер сілкінісі болуы мүмкін деген? Жоқ, біз мүлдем ол туралы білген жоқпыз. Бізге аяқ астынан болған тілсіз жау болғандай болды. Біз мүлде хабарсыз болдық бұл жағдайдан. Дәл бүгінгі күні осы сен оқитын Мерсин қаласында шамамен қанша қазақстандық бар? Осы кеше бүгін олармен хабарласып көрдің бе? Жалпы жағдайы қалай екен? Жағдайлары жақсы, бірақ олар әлі де қорқу үстінде. Себебі біз жер сілкінісінің қай мезетте қашан пайда болатынын қайталанатынын білмейміз. Қазір университетте сабақ толық тоқтатылды, иә? Сендер кері қашан қайтасыңдар? Иә, университетте сабақтар толығымен тоқтатылды, бірақ біз Түркияға қайтадан қашан оралатынымызды білмейміз. Бізге сол универдің басшысы біздің елімізде қашан осы жер сілкінісі тоқтайды, сол кезде оралсаңдар болады деген хабар айтқан болатын бізге. Жақсы, Сабина, рахмет сұхбат беруге келіскеніне.